Айназ, апай қайтып ұрысты саған? Не деп ұрысты? Таня, нені жүгіресің? А? Нені жүгіресің? Сөйтіп ұрысты ма? Иә. Сосын сен не істедің? Жыладым емес. Жылаған жоқсың ба? Иә. Ақылды болдың ба? Сонда дадам. А? А, ақырын айттың ба? Иә. А. Немене, қайтып ұрысты дейсің апай? Кәні, көрсетші, айтшы. Апай дада сұрады. Аха. Қайтып ұрысты, Айназ? Көрсетші. Маған. Айтшы қайтып. Қайтып айтты. Нені жүгіресің? А, сөйтіп ұрысты ма? Иә. А. Және мен жүгірдім, сонда апай ұрысты, жүгірсем. Е, неге жүгіресің деп ұрысты ма? Иә. Енді жүгірмеу керек, иә? Мхм.